Шик шик бум, сіздермен MDV Production арнасы және оны жүргізетін мен, Әзімхан MDV. Бүгін бізде қонақта Эй, йо, сандал, сенімен бірге Юсуфов! Және де тағы Ол кек чебурек, сіздермен мен, Нұр Ланбек. Үшеуміз бүгін кім соңғы крышадан шығады, сол 10 мың теңге ұтады деген челлендж түсіретін боламыз. 10 мың теңге, прикинь, ұтқан адамға. Точно ма? Не? Ұнамай тұр маған. Қанша керек саған? 50 мың керек. Өзіміз түсе береміз ау онда. Иә, екеуміз кетші да. вообще. Ойнамайсың ба? Ойнамай Эй, давай, давай. А, все, давай. Айтпақшы, достар, мен вообще крышаның ішіне тамақтар дайындап қойдым. Все, давай, кеттік, ал. Мен мінейін, ал. Мен байқамай лестницаны алып тастап жүрмін де, қалып. Е, натур қалып қоюыңыз мүмкін. Все, ал, достар, үшеуміз міндік. Енді шықпау керек осы жерде. Все, мен мына жерге жатып алдым. Мен мына жерге жатып Абайла, абайла, ей. Юсуф, Юсуф, итерші. Қума, қума. Шыға алмай қала. Е, телефон тастап көремін. Болды, ұстап Е, көрсін. жоқ, жоқ, ұстамай ақ Ұстап көрсін, ұстап қойсын. көрсін. Е, қума болды. А, Тупой ғой, ой. Ай, шығып кетеді екен ғой. Ахмет айтқанымыз. Қазылхан аға, неге өйттің? Достар, айтпақшы, мен осындай гитара тартып алатын едім, қазір мен тартатын боламын. «Махаббатым» деген әнді. Дұрыстап үзбей. Ой, не настроенный ғой. Достар, осындай өлең шықты, ұнады ма сендерге? Ұнаса, лайк Қара, басыңдар. менікін қараңдар. Давай енді, Юсуф, сен әнімен Ананы айтшы айтшы. кәдімгідей. Сен менің не, мен білген аянышты жылап алғым келеді ше. Жылап алсай. Жайлы күндер не демет, кім келіп, кімдер кетпей, өтпес жаман бәрі керемет. Жағдайың қалай, күнім ау, мен де сағындым. Неге күлкің келіп кетті? Жасайын, айтшы, қандай әрекет? Сен менің мұңлы хикая. Дауысың әдемі. Болды ма? Ямсың. Достар, аранда. Е, е, ва, маған е, алып кетеді. Ей, Казио менікі ғой бұл сағат. No? Казио, Казио, Айтпа. сағат, сағат. А, кофтам бар айтпақшы, менің кофта киіп аламын. Ә, достар, кофта. Достар, менің тактикам көп жүрмей, осы көрпенің үстіне отыру. Әйтпесе мен ауырым, мен көтермей қалуым мүмкін мына крыша, шатыр ше. Осы жаққа отырамын, болып, тамақ жеп отырамын. Сендерде тактика бар ма ұзақ отырудың? Иә. Сенде қандай? Тойып отырамын, сосын тойып жүргім келмей қалады, сосын отыра беремін. Сен де көп жүрмейсің де, тағы А. тойып отырасың сен. Мен білемін, мен қазір тойып аламын да, суды ішемін, сендерде су жоқ. Содан кейін мен осы жақта газ шығарамын, сендер сасиды, сосын мына жер өзен шығып кетесіңдер. Серьезно. Сок ішіп ішіп туалетке жүгіреді ғой, иә. Іше берсін. Пикник сияқты, иә, күшті таза ауада. Сендер менің жауларыма ұқсап тұрған жоқсың, че кетіңдер бар, мен таласым мынау. Жоқ. Все, достар, тамақ жейік. QC компаниясы бұл реклама істеймін. Бәрін айтып қойдың ғой. Реклама болып. Реклама жасамашы. Ала, ала. Үйсі күшті. Неге өйтіп ашып қойдыңдар соншама? Нені? Ұшып кетеді ғой мынака. Жел жоқ қой. Сонда да кәдімгі жайлап азаяды ғой, ұшады. Вес азайған сайын. Жаңа бүйтіп қоясың ғой, болды. Бас тиді. Бас тиді. Достар, кім ұтады деп ойлайсыңдар? Кім соңғы крышада қалады? Мен. Комментарий жазыңдар. Мен ойымша, мен ұтатын сияқтымын, 10 мың теңге. Мен, достар, комментарийға бәрін жазып айтыңдаршы, Нұрланбек ұтады деп. Сосын мен ұтқанымды қалсаңдар, лайк басыңдар. Достар, міне розовый сокқа реклама, мына күшті сок. Шыға салса, настолько қан ішіп ішіп шығарыпты. Мә, мә, жей бер өзің, жей бер. Жейші. Өзінен жеңдеші. Достар! Жанып кетті. Мен мороженое алдым жаңа, күн ыстық болып тұр еді. Ал, достар, қазір біз осы мына жақта тек қана мына екеу икра, ал мына курица. Мына курица дәмі күштірек. Сол курицаға қазір сөйлеп ойнаймыз. Кім Иә, ұтады, давай. сол курицаны алады. Давай смело. Сонда сеніңше мынау курица ма? Сеніңше ше? Енді не? Кайф. Маған Кирешке ғой. Мен курица. Все, ладно. Мен куриный алғым келіп тұр. Су. Сулифа. Жоқ. Сулифа. Стоп, стоп. Сулифа. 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 Нұрланбек атты. Бере сал, Әкел, бере әкел, сал. әкел. Блин, мен де жегім келіп кетті негізі тауықпен ше, сендер қызық жедің. Е, ауыз тиюге береді ғой. Мороженое жейік. Не керек деймін. Мына менде керек. Мен не істейді, соны айта алмаймын. Керек ана айскрим. Керек ана милк. Достар, қойып қоямын, тамақ жеп аламын. Кіл таптым, болды, шығамыз. Кіл таптық, шығамыз. Ей, Юсуф, мен қара. Ей, Е, жоқ, құмаш, жоқ, лақтырма, жоқ, жоқ, аппақ жоқ, қой, жоқ, жоқ. тупой, аппақ қой. Лақтырмаңдаршы. Бұл деген ондай челлендж емес қой. Қазір наоборот шығып кету керек қой бұл. Тек мен ойладым, ана жерге. Бұл картошканы лақтырса наоборот шыға алмай қалады да отырады до конца. Все, давайте, ал, что там. Кім, ешкім шықпай ма? а? Может, сөйлеп ойнай саламыз, шынымен де біреу шығуға қазір. Жеп болғасын. Сен бір шығарып жібергің келіп тұр ма? Может, Ода мен бір ұтылып ода қалатын бір. шығармын. Может, мен ұтылып қалатын шығармын. Мынау не істеп тұр? Тамақ ішіп болды ғой уже. Я Человек-паук. Мына жерде телефон. Достар, комментарий жазып кетіңдерші, не ойлайсыңдар мынаны? Мына қараймын. Түс, түс. Е, мынау телефон. Телефон, өу. Е, телефонын алып жатыр сен, Нұрланбек. Әкел. Е, ана ішіне сал да лақтырып жіберші. Өу, өу. Давай. Әкел, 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 әкел. Болды, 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 болды. Әкел. Е, ойнап айттық, ойнап айттық. Әкел телефонды салып қойшы ішіне. Неге? Не салып жатырсың оны? Қойшы ішіне, алып кетесің. Қаш, қаш, қаш. Давай, давай, давай. Лақтырып жібереміз, а не істейміз, е? Не істеп жатырсың? Алып тастадым. А, типа лақтырып жібересің ба? Типа ішінде бар сияқты. Е, Нұрланбек, мынау лақтырайын деп жатыр сен телефон шынымен де. Е, лақтырайын деп жатыр мынау. Е, мынау прикол ұстап тұрған жоқ, серьезно мынау. Е, маған лақтырып жіберді. Тупой анау, сынды анау, сынды анау. Е, сынды анау телефон. Е, бар, түсей. Е, түсей бар. Е, анау сынды деймін анау. Ей, Юсуф, сен басың сүйме төлейсің. Е, давай түсей, алсай, может, сынбаған шығар. Видео ше, бірақ. Е, Е, болды, видео е, ше. болды, түсіп қойды анау. Сынды ана походу. Ка уақытты ара жіберейінші. А, 5,5 болыпты. Сен көрсетші, көрсет. 5,5 болыпты осы. Тупой. Телефон бізде ғой. Сен ұтылып қалдың, біз өтірік прикол ұстадық саған. Е, болды, болды. Е, болды, ұтылдың, ұтылдың, ұтылдың. Е, болды, это нечестно. Жоқ, жоқ. Е, болды, болды, честно. Ма, болмайды ғой. Е, носкимен түсіп жүрсің ғой. Аяқ киім киіп алсай. Кео, екеуміз алдық па? Болды, кайф қой. Мә, анау түсіп кеткен ше. Жаман кетті. Ема, достар, прикиньте, ана Нұрланбекке пранк сеніп қалды. Мен сенеді деп ойлаған жоқ. Мороженое жеп отырмын әлі. Мә, Ей, ей, жаңа жігітше келістік қой. Не де келістің? Жігітше келістік қой, бір біріміз. Ана, каждый өзіне алды ғой. Юсуф. Ренжіп қалды. Терешкені лақтырып жіберетін кісің. Су. Су атады екен. Кетші. Не? Бізде алып кетті. Че там, не әңгіме? Әңгіме етсе. Өмір қалай? Бүгін Хабибпен қырылдым ғой, Хабиб. Қалай төседі екен? Короче, сұрады да айтады ғой. Әзімханаға шақыршы сөйтемін. Мен шақырмаймын, кейін менімен қырыл деймін да. Қырыламын ғой. Бетімнен 2 рет жегізіп жібереді, мен ұйықтап қаламын, сосын қайтып тұрамын да. Түс көріп отырамын бірақ. Ой, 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 қорқытпашы адамды. Е, атпа, Нұрами, атпа, көршілер қарап тұр, көршілер қарап тұр. Көршілер қарап тұр. Е, атпа деймін, аяғым суғым. Е, атты, атты. Сен. Мен емес қой, Юсуф қой. Юсуф қой саған прикол ұстаған. Неге болмайды болсын? Ема, ұшып жатыр, ұшып жатыр, ұшып жатыр. Е, болды, біз сулифа істейміз, достар. Сулифа. Уау! Ұттым, жігітше. Достар, жігітше ұтылып қалдым. Ал, достар, мен ұтылдым, жігітше. Все, шығамын қазір. Ойбай, кеттім, достар. Ұстап тұрмын. Атылды. А, мә, 10 мың теңге. 10 мың теңге қайда? 10 мың теңге. Все, болды. Достар, бізде осындай видео шықты. Видеоны лайк басып, подписаться етін. Бәріміз бірге секіреміз. 1, 2, 3.